Биыл жас жазушылар мен ақындар арасында «Ұлы дала» атты байқау өтеді. Қаламгерлер егемендік еңсерген жылдарда көркем тілмен сипаттап, көпшілікке ұсыну керек. Рухани шараны Нұр Отан партиясы мен жазушылар одағы бірлесіп атқарғалы отыр. Қос ұйым ел мәдениеті мен өнерін дамыту ұлттық құндылықтарды өрістету бойынша меморандумға отырған. Осылайша қазіргі заманғы жазушылар мен ақындардың шығармашылығын насихаттау арқылы қазақ әдебиеті мен поэзиясының дамуын ынталандырмақ. Бәйге 5 бөліктен тұрады. Көркен фильмен, телесериал, сценариймен балаларға арналған шығармаларға да мүмкіндік беріліп отыр. Жеңімпаздарға 500 мың теңге, 750 мың және 1 миллион теңге сыйақы табысталады. Байқауға 18-ден 40 жасқа дейінгі адамдар қатыса алады. Мәдениет, әдебиет біз үшін өте маңызды. Сондықтан бүгінгі шараның маңызы осында құқықтық базасын жасап, бүгін өзара ынтымақтастыққа осы меморандумға қол қоямыз. Енді партия тарапынан сіздер жазушылар одағы қол қойсақ, онда әрине біз оны міндетті түрде 100% орындаймыз.